14 жасқа дейінгі балаларға ата аналармен бірге көруге ұсынылған ғалекім қадірменді көрермен эфирде емен жарқын бағдарламасы студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Бегілі кәсіпкер исламбек нұрсила исламбек ә, мырза арнамызға қош келдіңіз кешегі ұзымшарлар кеңшарлар тарап шаруашылық байланыстар үзілген кезде ә, малшы таяқ ұстап дейхан жер сипап қалған кездер болды сол жылдары сіз қай жағында болдыңыз біз мен негізі өзі ауыл шаруашылық маманы едім әкеміз ә, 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 көп ә, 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 мал шаруашылығында жұмыс істеді да содан кейін бізді малды бағуға қағуға оның жағдайын білуге бала күнімізден тәрбиелеп жетектеп жүрді бірақ ешқайсымызды малдың соңына салып қоймады бәрімізге білім берді оқыттық біз үлкен отбасындамыз қазір бір аман жүргеніміз он бірміз анамыз 88 сегіз жаста сол кезде ә, сіздің айтқалы отырғаныңыз жаңағы аумалы төкпелі 91-92-93 жылдар ғой ол кезде біз ауыл шаруашылығында мен бас ә, затехник болып ә, жұмыс істейтұғынмын онан өмірдің ағысына қарай бізде өзгердік сол кезде сауда саттыққа ыыы ә, сондай кәсіпке ауыса бастадық ыыы ә, 98 сегізінші жылға дейін соны сауда саттықпен айналыстық та тоқсан жылы біз ағайындар бірігіп павлодардың жиһаз фабрикасын сатып алған болатынбыз ол құлдырап құлап жатқан болатығын соны аяғынан тұрғызып енді сол заманда әлемдік әлемді деңгейге де жеткіздік десек болады өйткені италияның польшаның германияның сол сияқты озық белоруссияның озық үлгілерін алып солардың деңгейінде олардан жоғарыда жиһаз шығаруды кәсіп еткен болатынбыз ә, бәрекелді енді жалпы адам баласы адам бір кәсіппен іспен айналысу үшін оның енді өмірден жиған тәжірибесі болу керек оған дейін бір кәсіптердің құлағын ұстау керек енді сіз осы ә, сіздік жалпы мына кәсіп ашуға сіздерді не итермеледі тоқсаныншы жылдары бизнестеріңіз жалпы қалай басталды сол кезде енді ә, адам отан отбасынан басталады деген сияқты әр нәрсе отбасындағы ыыы айналысқан шаруадан содан тәрбиеден содан басталатыны белгілі біздің әкеміз әрқайсымызды біз да былай істемейді екен барып бір шаруаны бітіріп келіңдер демейтұғын жүріңдер деп кез келген қора соқсақ та шөп орсақ шапсақ мал бақсақ та кез келген шаруаны әкеміз жүріңдер деп әлгі шаруаның ығын тауып істеуді оны дұрыс ақым, жөнімен істеуді сол кісі жөндеп сілтеген Солдан болса керек біздің отбасымыздағы балалардың бәрі сондай тәрбие алып өсті да онан өмірге өсе келе өмірге жылдам ықшам икемделетін болды біз ә, дағдарыс кезінде сол кезде әлгі теңгенің енді жаңа пайда болып мына ә, ә, жақтан қытай ашылып жан жақта шетелге баруға болады екен олармен сауда жасауға болайды деген кезде адамдар дағдарыста болды бізде сондай бір күй кешкен кездер болды аздаған бірақ біз қолма қол ә, сол ағымды қолма қол ұстап ә, сауда ісіне өндіріс жылдам кірісіп кеттік сол кезде мына біздің тұрған жерімізде үржар деген ет комбинаты болды сонда ағаларымыз әлгі ет комбинатты алып сол жерде жаңағы колбаса басқа өнімдер шығаратын болып мен бұсын алматыға кеп, сауда орындарын ашып жаңағы заправкалар салып деген сияқты осындай кәсіптермен айналысып кеттік жаңа айттыңыз бәріміз қосылып жаңағы павлодардағы тұрып қалған жиһаз фабрикасын сатып алдық деп жалпы осы ұйымшылдықтың осы ауызбіршіліктің қандай үлесі болды осы сіздердің кәсіпті бастап кетулеріңізде қызық болғанда қайсысы әр салада өзінің бір маман маманы болды да біздің ә, менен үлкен ағам ахметбек сол фабриканың басшысы болды да біз әрқайсымыз өзі тетігімізді өз орнымызды таба қойдық ә, қаланған кірпіш сияқты Біреуіміз цех басқардық мен сол ахметбектің орынбасары болдым қалғандары әрбір қалада ә, филиалдар ашу бөлімдер ашу керек болды соларды басқарып кетті сондықтан әлгі берекенің біршіліктің әлгі абайдың бар ғой берекелі болса ел жағасы жайлау ол бір көл берекесі кеткен ел көлі құрсын ол бір шөл деген сияқты осы берекенің арқасында татулықтың ықыластың ә, бірліктің арқасында жақсы деңгейде үлкен жетістіктерге жеттік деп айтуға болады қолға алған алға жылжу үшін не істеу керек кәсіпті дамытудың шарттары қандай әрине кез келген шаруаны бастамастан бұрын ә ыыы бірінші қиялдан басталады ғой адам бір нәрсені жетсем деп онан кейін қиял кәдімгі іске айналатын кезде оның бәрін екшеп текшеп алу керек ол өзінің қолындағы қаражатына қарау керек ол саланың алдында күтіп тұрған көптеген қиыншылықтар бар соны бәрін әрине бірдегенде білу мүмкін емес бірақ болжай отырып бастан өткен алдыда күтетін болатын қиыншылықтардың қалай күресу керек оны жеңу керек бизнесті қоюдың жолдарын жан жақты тек қана қаража, қаражат емес ол егерде біреу сто ашатын болса сол сто ның қай жерде тұруы ыыы кімдер ол жерде келіп қызмет көрсетуге ықыласты болады қандай машиналар келеді ол жерге қандай саймандар керек соған менің қаражатым жете ма жетпей ма оның ә, түсетін ә, пайдасы қандай болады деген бірінші жоспар құрып алу керек ол жоспардың бәрі қиял, қиялдағы жоспар кәдімгідей қағазға түсіп бекіп шын мәнісінде оның жүзеге асатындығына көзін жеткеннен кейін онан кейін барып әрине мамандарды алып алу керек өзі жапондар былай айтады екен Ә, бір кез келген бизнесті бағалау үшін ә, төрт нәрсені білу керек дейді бірінші олардың ә, система қойылған жаңағы система ұйымдастыру басқару жүйесі қандай екен екінші жаңағы тұрған ә, здание сооружениелер болады ғой тұрған ә, жайдың жағдайы қандай екен үшінші ә, олардың мамандары қандай екен деңгейі қандай екен Шы, төртінші олардың тұтынып отырған заттарының материалы деп айтамыз ғой сол құралдарының қандай жағдайда екен осының бәрін өлшейді екен да жаңағы әрқайсысы деме деңгейде мысалы біріншісі төртке бағаланса екіншісі беске бағаланса үшіншісі үшке бағаланатын болса төртіншісі екіге бағаланатын болса шығатын нәтиже бәрібір түбінде екі өйткені аналар теңестірмейінше болмайды мысалы өте мықты маман ол көп қаржын талап етеді а сенің оған қолына берген құралың өте нашар ол шығаратын өнімі мықты маман жаңағындай жаман құралмен жаман материалдан жақсы нәрсе жасай алмайды болмаса жақсы материалдан жа, жаман маман жақсы өнім шығара алмайды деген сияқты осының бәрін текшеп, өлшеп алғанда ой саласынан өткізіп содан кейін әрине осы кәсіпті білетін адамдармен кеңесіп ақылдасып істеген сол кезде нәтиже береді деп ойлаймыз кәсіпті білетін деген сөзден шығады бұл жердегі біз білетін тағы бір шарттардың бірі ол әркім өзінің жақсы білетін ісімен және жақсы көретін ісімен айналысу керек деп жатады осыған қалай қарайсыз әрине ол өте дұрыс ол ө, жұмыс ө, қызмет деген шаруа міндетті түрде сол адамға табыс қана әкелмей міндетті түрде оған ләззат қуаныш рахат әкелу керек та өзінің ісін махаббатпен істейтін болса ол істің нәтижесі де әлдеқайда салмақты пайдалы болады yani, яғни қиындықтарға да а, бір сабыр етуге қиындықтарға да бір төзімділік жасауға көмектеседі дейсіз ғой бұл осындай бір жалпы біреулер тез баюды ғана көксейді және ондайлар бір әр кәсіптің басын бір шалып жатады Ө, тапқан табыстың бәрі бірдей адамды бақытқа кенелте тапқан табыс яғни ыы ә, кәсіптің жаңағы рахаты мен берекесі неде мынандай мысалдар бар да өзіміз сіздер білетін әрбір адам білетін мынандай мысал бар деп ойлаймын мен бір адамдар бар өте дәулетті астында бірнеше мәшинесі бар ыыы басында бірнеше қабатты үйі бар бірнеше дүкіндері дүкендері бар заправка бірдеңкелері бар деген сияқты тапқан айлық табысы бірнеше миллиондап саналады ондаған миллиондар болып саналады сол пікірлесе қалсаңыз бір ә, ә, қажеттілікпен кейбір адамдар алдына келе қалса үйіп төгіп өзінің қайғы уайымын төккен кезде баз кешіп кетесің енді бір адам болады қарапайым ғана күйеуі бір 90 жүз мың теңге табады әйелі бір елу алпыс мың теңге табады екі ақ комнаталы неолмаса үш комнаталы ғана пәтері бар оларға кірсеңіз әльхамдулилля аллаға сансыз мадақ деп отырады да ішкеніміз алдымызда ішпегеніміз артымызда балалар аман есенәрі біреуден кейін иә міндетті міндеттерді сөйтіп айтады кеге мұқтаж емеспіз аллаға шүкір өз тапқанымыз табы. сондықтан ол адамның қаншалықты қанағатшыл екендігіне байланысты екінші тапқан табысы біреудің алдындағы әлгі мақтану үшін көзге түсі үшін атақ абырой жинау үшін болатын болса одан қайыр жоқ берекесіз дүние ғой әрине тапқан табыс өзінің өзінен өзінің отбасынан ағайын туғанынан артылып жататын болса өнен кейін міндетті түрде ол адам маңайындағы өзі тұрып жатқан қоғамдағы еліне жұртына қол ұшын беретін болса оның нәтижесін көретін болса ол адам сол кезде бақытты болады деп ойлаймын ә, сіз енді ыыы көбістің жалыннан ұстадыңыз және табыссыз да болған жоқсыз соңғы кезде қазақтың ұлттық сусыны болған қымыз өндірісіне ден қойып жүрсіз не себеп оған себеп бүгінгі күнде дүкендерде базарларда сатылып жатқан өсі біздің еліміз тұтынып жатқан сусындарды астарды қарайтын болсаң соның көпшілігі адамның денсаулығына зиян әкелетіндігін әкел көп басым көпшілігі елдің көп біледі өкінішке қарай өзіміздің ұлттық асымыз анау ежелден қазақ пайда болған күннен бастап жаса ә, жасалып тұтынып келген асымыз і ә, бүгінгі күнде сол өндіріс кенже қалды десем өтірік емес шығар қымыз жасаушылар мен айтпаймын қымызды ыыы ә, нашар жасайды деп жасаушылар бар Ә, атабайтатын атап айтатын болсақ мысалы қазақстанның жаңағы ыы ә, жезқазғанда жаңаарқаның қымызы қарағанды маңйында жақсы жасатын павлодардың өңірінде көп көкшетау мен ә, петропавлда семей семейдің маңында мына жақтарда тәп тәуір қымыз жасалатын бар ы ә, оңтүстікте де жоқ емес осы өңірде де жеткілікті жасалады оның бәрі аз көлемде 30 қырық елу литрдің көлемінде шығып жатады онан олардың ә, екінің бірінің қолына жаңағы тәбір қымыз тие бермейді өйткені көлем аз болғаннан кейінде, өнің кейін де одан кейін оның ыыы жасаушылары да аз болғандық себептен сол себепті енді қа, қымыз өзі ең керемет ас өзі шипа өзі ас қандай асты өстіп айтуға болады өзі шипалық қасиеті бар өзі мысалы айран басқа астардың бәрі пайдалы ғой бірақ шипалық қасиеті бар қандай асты айтуға болады Ә, қымызды енді ә, тағы да қайталап айтуға болады бірақ енді ол бұл дәлелденген көпшілік біледі қымыз асқазан қортуына керемет әсер береді қазан ә, асқазан ауруларын емдеуге керемет әсерін береді қан айналысын реттеуге қаны әсер, әсерін береді адамның ә, жадысын ә, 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 ыы керемет әсерін береді соңғы кезде бір мына біздің ұлттық сусынымыз қымызды немістер патенттеп алатын болды патенттеп алды деген бір әңгімелер шығып жүр осы қаншалықты негізі және елдің уайымы қаншалықты бір ә... сондай бір негіз бар жаны бар елдің уайымында ондай әңгіме болды бірақ ә... бұл патенттелмейді екендігіне артынан көз жеткізілді оны бір белгілі бір Ө, марка дейміз ғой сондай бір ә, атап барып ә, yeah, белгілі атын атын, ә, атын ә, патенттемесе патент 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 бүкіл қымызды ә, патенттей алмайды екен сіздің өндірісіңіз қазір балғымыз деп аталады екен ә, неге балғымыз? оның басқа қымыздың басқа түрлерінен қандай айырмашылығы бар қымыз өзі бірнеше түрден келеді біреулер айтады жүзден астам атауы бар деп айтады да бірақ негізгі қымыз жуас қымыз содан кейінгі құнан қымыз дөнен қымыз бесті қымыз осындай аттар бар олардың түнемелі қымыз деген де ат бар иә қымыз иә осы аттардың аталуы оның қуаттылығына дайындалуына байланысты қойылған аттар біздің жасап жатқанымыз бал қымыз дегеніміз ә... тілге ауызға татқан кезде өте жайлы онан кейін мына қымыз ішілген ә... кезде бұның қышқылдығы 100-110 пайыздың көлемінде болу керек екен сол кезде ол пайдалы болады әрі жағымды болады екен біз осы осы көлемде қымызды жасап жатырмыз қазіргі енді осы қымыз өндірісін қолға алдыңыздар ғой жаңағы айттыңыз көп жерлерде ол аз көлеммен шығарып жатыр ал сіздер қаншалықты осы ә, ауқымдарыңыз қандай қандай көлемде шығаруға қауқарларыңыз бар мен осы жақында есік ауданының әкімімен бинәлі ысқақ деген кісімен жолықтым еңбекші қазақ ауданына иә еңбекші қазақ ауданындағы сол кісіге кіріп жағдайымды айтып едім ешбір сөзге кемей бізге мына саймасай деген ауылдың жанынан жер беліп берді сол жерден қазір біз қымыз өндіретін цех салуды бастадық алла қаласа біз ақпан не наурыз айларында аяқтауымыз керек ол жерде біз Жарым интерсін, бұн, жаңа бір жарым екі тонна күндігіне шығаратын қымыз өндірісін жолға қойғалы жатырмыз енді бұндай жаңағы бір жарым екі тонна күніне қымыз шығару үшін ә, бір жылқы шаруашылығын да дамыту керек қой сізде осындай жаңағы шикізат дейміз шикізатпен қамтамасыз ету жағы қандай болмақ мысалы сол өндірісіңізді қажет өндірісіңізге қажет шикізатты сіздер қайдан алмақшысыздар біз енді өзіміз күнделікті 700-800 литрдей көлемінде сүт өндіретін боламыз а қалған жетпеген сүтті ә, жақсы жақсы шаруашылықтар бар екен қазір солармен келісімдер жүргізіп жатырмыз оларға да пайдалы өндірген сүтін өнімін бізге сатып отыратын болады біз күнделікті соны алып отыратын алушы табылып олар да қуанып жатыр қазір жалпы мына бал демекші ә, жаңағы балғымыз деген сөзден шығады енді бал деген бал жинайтын ара мысалы балжйтн yeah, yeah. бал, жинайтын, бал жинайтын, өзінің бір 80 90 күндік 70-80 күндік ғұмырында үлкен шаруа тындіріп кетеді осыы ә, бал арасының тіршілігі мен өзіңіздің кәсібіңіздің арасынан қандай ұқсастық көресіз аға ол былай ыыы ол әрбір гүлден теріп алып келу өте қиын үлкен шаруа өзі 1 бір, ә, бір грамм алтын өндіріп алу үшін бірнеше тонна руда кетеді екен да сол сияқты бұл жылқы малы сиыр сияқты 20-25, 15-30 литр бере қоймайды бір дегенде ә, биеде бес жүз алты бір сауғанда жеті жүз сегіз жүз граммға дейін ғана сүт береді оны күнделікті бес алты рет сауу керек онан кейін ә, бие сүтін пісіруға келмейді бие сүтін пысырсаңыз бұл білініп кетеді hmm. ал ешкінің сиырдың қойдың түйенің сүтіне дейін пісіріп қайнатуға болады оның бетіне қаймақ түседі бие сүті өте нәзік бөтен иіске бөтен зат қосылатын болса басқа басқа су қосылатын болса бірден бұзылып кетеді өзінің қасиетін жоғалтып алады кез келген бизнестің дамуының ең басты бір ә, шарттарының бірі дамуындағы ең басты hmm. фактор дейміз ол енді сол өнімнің өтуі ғой сатылуы яғни ә, осы тұрғыдан алғанда ал ба, қазіргі мынау қымызға деген сұраныс елдің ішінде өздеріңіздің зерттеулеріңіз бойынша қандай деп бағалап отырсыздар қымыз шын мәнісінде сапалы болатын болса ә, оның дәмі аузынан кетпейтін болса жаппай қымыз ішетін болады ал бүгінгі күнде қымызды тұтынушылар көп ақ дегенмен қымызды ұсынушылар нашар тұр сондықтан біз сапасы осы деңгейде екендігін түсінгеннен кейін осы сапаны бұзбайтын біз технологияны технологияны технологиян тауып осыны ұстандық түсінгеннен кейін халық міндетті түрде тұтынатындығына онан кейін бүгінгі күнде бір тонна дегеніңіз 1 бір миллион халыққа неменеу бір граммнан ғана бір граммнан жетпей қалады біздің өндірісіміздің өзі аз болады біздің мақсатымыз біз өзіміз ғана шығару емес біз алла қаласа астанадан тағы да бірнеше қаладан салатын боламыз сол қымыз өндірісін игерем деушілер болатын болса бізбен бірігіп кәсіпті дамытуға болады біздің мақсатымыз бүкіл қазақстанда осындай өндіріс орындарын қойып әрбір қазақтың аузына балдай тәтті балығымызды жеткізу арманымыз бәрекелді ардақты пайғамбарымыз ол кісіге алланың игілігі мен сәлемі болсын өзінің бір сөзінде кісінің қолындағы нәрседен үміт етпе деген болатын яғни бұл yani, бір біреуге тарлықтан ешқандай жа, жалтақтамай өз еңбегіңе сүйеніп өзің те, тер төге біл деген мағынаны білдіретін сөз ә, бизнес сізге не берді аға бизнесы ә, біріншіден өзіңнің адам ретінде қалыптасуыңды екіншіден менің өсіріп жатқан бала шағаларыма үлгі тәрбие беруге соларды асырауға ә, онан ой өрісімді дамытуға ә, тапқан табыстың қандай жолда жұмсалу керек екендігін түсінуге осындай ұғымдарды берді тапқан табысты ө, осы өмірдегі бала шағаңы тәрбиелеуге олардың бір жетістікке жетуіне онан маңайында жүрген мұқтаж ә, адамдарға қол ұшын беруге онан кейін өзіміздің елімізде бір ә, өндіріс болсын мектептер болсын не басқа да ауруханалар болсын соларға кішкене ғана қол ұшын беретін болса көп түкірсе көл ғой сондай шаруаларға үлес қосатын болса адамға одан жаңағыдан ләззат алып өзінің сондай үлес қосқандығын біліп жүретін болса әрине сол жетістік яғни сіздердің жұмыстарыңыз еліміздегі үлкен бір шаруаның бір ә, бір шетін ғана бір ыы ғана ұстап соған бір кішкене кішкен болса да өз, өз тараптарыңыздан үлес қосу міндетті түрде yeah. yeah. жаңағы бал туралы айтып қалдық тамақта енді бал тәтті болса мынау өмірде тіршілікте не тәтті деп ойлайсыз аға тіршілікте тәтті нәрсе көп ақ енді оның бірі әрине өсіріп жатқан балаларың ә, сенің ой армандарың адамның кез келген адамның өзінің алдына қойған бір армандары бар ғой бі? соған біртіндеп адам жылжып келе жатқан кезде сол тәтті ә, ағайын туғаның тәтті өз еліңнің көркейіп мен осы елдің көркеюіне осы елдің ә, жетістікке жетуіне мен мүдделімін өйткені менің бала шағам менің ұрпағым келер ә, немере шөберелерім осы елдің азаматы мен кеткенде солар осы елде қалады осы ел тыныш болса осы ел дәулетті боласа, өз еліміздің ә, жақсы болғандығына ә, соның бір жеткен жетістігіне ол да тәтті дүние қуанғанда рахаттанып ләззат алу жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ жоқ сіз өз бизнесіңізде аяғыңызды ыыы ә, шалыс басып сан соққан кездеріңіз болды ма болса оны еңсеруге сізге не көмектесті әрине болды Ө, өмірде жаңағы күн мен түннің қайғы мен қуаныштың ә, кез келген нәрсенің алмасып тұратын ауыр мен ә, жеңіл ыстық пен суық деген сияқты бұл алмасып тұрады сондықтан ол бір жағынан шыңдайтын нәрсе бірақ әгіндей құлдырау кезінде қиыншылық кезінде басын төмен салып са не болмаса жаңағы әртүрлі іске бой ұрып кететіндер болады ғой арақ ішіп кетеді біреулер тағы бірдеңке ке ә, дүниелерге салынып кетеді соған бой алдырмаған адам ғана жетістікке жететіндігі белгілі осы үлкен елге белгілі әлемге белгілі кез келген і ә, бизнесменді алатын болсаңыздар оның бойында міндетті түрде құлдырау мен көтерілу болды соны ол бағалай білді қадірлей білді содан сабақ ала білді сол кезде ол жетістікке жетті Құс, кеш құстың өзі таңертең шыққан кезде бір аллаға ғана тәуекел етіп шығып өзінің жаңағы несібесін іздеп шығады екен алла ал, тағала жара, ол жаратушымыз сол құстың өзіне сол бір күнге несібесін ә, соның еңбегіне орай еңбегі себепті тынымсыздығы себепті оған солң бір нәпақасын нәсіп етеді екен кәдімгі яғни адам баласы қол қусырып үйде отырмау керек қандай жағдайда да ә, әйтеуір жаңағы жүк түсірсе де жер қазса да өзінің жаңағы семьясын отының басын шаңырағын асырауға әрекет ету керек бүгінгі күнде жер алам деген адамға жер жеткілікті егін елеймін деген адамға онда да мүмкіндіктер толы мал болсын кез келген сала жаңағы жиһаз дейміз басқа бір сауда орнын ашамын дей кез келген нәрседе ә, жол ашық мүмкіндіктер үлкен үкімет тарапынан көрсетіліп жатқанда <coughs> мүмкіндіктер мол соны тек қана пайдалану керек соған ұмтылу керек соған ықпал жасап отырған үкімет тарапынан да адамдар тарапынан да үлкен мүмкіндіктер бар соны біз пайдалану ғана қалды да кейін біздің мемлекетіміздің басқа мемлекеттердің алдындағы абыройы да үлкен сол абыройдың арқасында бізге сене алады да басқа мемлекеттер бізбен қарым қатынасқа кіруге әлдеқайда жеңіл ширек қасыр болды ширек қасырдан асып барады біздің енді осы азаттығымызды алып өзіміздің еркіндігімізді кешегі ботандықтың қамытын иығымыздан түсіріп еркіндікке жеткенімізге аллаға шүкір қазір жаңа өзіңіз айтпақшы еліміздің әлемді қауымдастықтың алдындағы абыройы жеткілікті үлкен енді ең бастысы бізге қазір осы тәуелсіздігіміздің тұғырының нығаюына бәріміз енді қолымыздан келгенше қызмет етіп жатырмыз қарапайым еңбек адамы осы тұрғыда қандай үлес қоса алады тамшы тас жарады деген сөз бар ғой әрбір адам үлес қоса алады әрі әрбір қазақстандық қазақстанды азамат үлес қосуға міндетті енді оның әгі отан отбасынан басталады деген жерден бастайтын болсақ ең бірінші отбасында тәрбиеленіп жатқан балалардың саналы пайдалы білімді білікті азаматтар тәрбиелеу мысалы сіз бір жақсы құрылысшы тәрбиеледіңіз үлкен үлес қостыңыз мен бір ә, инженерді ә, дайындадым дейік та үлкен үлес қостым еліме бұл ең төменгі деңгейі ендігі келесі үлес жалқау болмай еңбек жұмыс істеу өзінің жеке отбасының қамы үшін ғана істеліп жатқан дүние отанымыздың еліміздің экономикасына қосылып жатқан үлес деп тану керек біз қазақтың санының көбеюіне үлес қосуымыз керек әлгі моңғолиядан қытайдан келіп жатқан қазақтардың саны келуімен көбеймей ішкі өсіммен көбеюіміз осындай үлестер қосу арқылы осы үлкен үлес енді оны жағын айтатын болсақ жаңағ сан туралы айтып қалдыңыз ғой санымыз көбею үшін әрине бізге ең бастысы тыныштық керек бейбітшілік керек елімізге осы сұрақты осы студиямызға келген бір қонағымызға қойған кезде қалай қандай үлес қоса деген кезде ол қонағымыз былай деп жауап берген еді әр адам жалпы қолынан келгенше өзінің ісін ашып ашы бизнеспен айналысу керек дейді деген еді яғни ол өзінің семьясын асырап бірге мемлекетке де кәдімгідей салық ретінде де басқа ретінде де қол ұшын бере алады деген бір ой айтқан еді өте дұрыс жақсы ой ғой мен ең жаңағы ең төменгісін алдым ғой жаңағы тамшы тас жағады ә, деген сөзден жааы ә, тамшы құралып көл болады ыыы әрине келесі деңгейі жаңағындай кәсіп ашып әркім әр салада әсіресе бізде кенже қалып жатқан кәсіптерді ашу мысалы біздің үстімізге киіп отырған киімдердің өнімдердің барлығы шеттен келетіндігі ешкімге құпия емес осы өндірісті А, ондай қазақстанда мүмкіншілік бар ма мақта өндіріле ма жүн өндіріле ме тері бар ма деген сияқты бұның ыыы ә... заттары шикізаттары біздің елімізде бар бірақ өндіріс қолға алынбай жатыр осы сияқты сан түрлі салалар бар әлі игерілмеген неге игермеске тың жатқан тың жатқан дүниелер тың жатқан істер жеткілікті дейсіз ғой әрине яғни жаңағы жұмыс жоқ уже 90 жылдары бастап кеткендер көтерілді қазір қазір енді бір бәрі кеш деген сияқты бір түсініктер болмау керек яғни бізде мүмкіндіктер әлі жеткілікті өте үлкен қазақта сөз бар жаңағы алдыңа ас қойдым екі қолыңды бос қойдым деген яғни міне заң міне жаңа еркіндік міне жұмыс міне жаңағы мүмкіндіктер яғни елдің елдің ең басты адам баласы бірінші өзінің мүддесін көздей мүддесін ойлайды ғой сол мүдденің сол мүдденің тек жаңағы елдің мүддесімен тоғысуы ә, тоғысуы үлкен бір ә, биіктерге ә, жетістіктерге бастайды исламбек аға енді арнамызға келіп өзіңіздің әсерлі ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды айтамыз. алла разы болсын құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті студиямыздың мәртебелі қонағы болған белгілі кәсіпкер исламбек нұрсилан мырза азат елдің ашық аспанының астында емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше